балаларға 12 жастан бастап көруге рұқсат берілген фильм. Есесіне қасында сен барсың. Ал менің қасында сен. Қызық, я? Екеуміз тез ақ тіл табысып кеттік. Yeah. Таныс болғанымызға бар болғаны 15 ақ күн болды. Бірақ сондай туғанымдай болып кеттің. Сен әйтеуір мені жеңілтек қыз деп ойламайтын шығарсың, я? Өзім де қалай болғанын білмей қалдым. Мен өзім түсінбеймін. Неліктен сүйетініңді түсіну үшін көп уақыт кездесу керек. Мысалға, маған бәрі бір көргеннен-ақ белгілі болды. Осы жерде тұра тұршы. Кішкене бері жақындашы, мына жерге кел. Қазір. Мінекей осы жер. Отыра аласың ба мынандағы жерге? Білесің бе? Сенің дидарыңда адамды бауырап алатын бір сиқыр бар. Үнемі жүзің нұрланып тұрады. Ұлыңыз бұл қызбен кездескенде екі аптадай болды. Сіз дұрыс айтпыз. Олар ешкімнің көзіне түспеуге тырысады екен. Жасырын кездесіп жүр. Олардан тыңшы шықпайды екен. Тағы не таптың? Ол жетім қыз. Отбасындағы жалғыз бала. Анасы мұғалім болған. 8 жыл бұрын жолда көлік қағып, қайтыс болған. Кім қаққаны белгісіз. Әкесі дәрігер болған. Бірақ 10 жыл бұрын жоғалып кеткен. Қыз өзі ұзынағашта туып өскен. Анасы қайтқан соң нағашы әпкесінің үйінде өмір сүрген. Нағашы әпкесі? Иә, кәрі кісі. Баяғыда зейнетке шыққан. Өзім мүгедек кісі. Күйеуі зейнетке шыққан. Бірақ өздерінен бала болмаған. Оқуының ақшасын кім төлеген сонда? Ешкім төлемеген. Қыз өзі жақсы оқыған мектепте. Сосын институтта қызыл дипломға бітірген. Бәсе, оқу жүрген кезде еш жерде жұмыс істемедің деп еді. Апасы баққан екен ғой. Ол жағын енді анық айта алмаймын. Дәл қазір курстасымен пәтер жалдап тұрады. Түсінбедім. Пәтердің ақшасын курстасы ма, жоқ апасы ма төлеп отыр? Керек десеңіз анықтайын. Анықта. Түгелмен. Кіммен жүрді? Несиесі бар ма, жоқ па? Қандай жігітпен жүрді? Достарының бәрін түгел. Енді курстастарының айтуынша тәртіпті қыз. Бәрімен дос болған. Бірақ ешкіммен көңілі жарастырмаған деседі. Енді қазір ондайды дос болу деп айтады екен ғой. Түрінен ақ көрініп тұр қандай қыз екен. Осындай біреулер менің балама жасатты қалады екен. Қайдан тауып алады осыларды? Жарайды. Әкесі сонда қайда? Қашып кеткен дедің ба? Әкесі жоғалып кеткеннен ешқандай хабар жоқ. Әйтеуір түнгі ауысымнан үйіне қайтқан, бірақ үйіне жете алмаған. Жақсы. Жарайды, бара бер.
Фатима, сәлем. Қайдасың? Бүгін кездесе аламыз ба? Бейбі? Бейбі, бұл не? Бұл батталдың жүнсі. Сен төсегінде неге жатыр? Бұл сен ойлаған нәрсе емес. Бала шудың бір түрі ғой. Сонда қалай? Бұл бала шу күйеуімді кім болатынын анықтағым келеді. Сондықтан төсек астына ер адамның бір киімін салып қоямын. Сосын болашақ жарым түсіме ен деп шүрет айтамын да, көзімді жұмамын да ұйықтаймын. Болды, сонда болашақ күйеуімді көремін. Оп, оңай. Сен батталдың жынсын қалай алдың? Ұрлап алғаннан саумысың? Мұның не? Мен ұры емеспін. Батталға жынсынды береді тұршы. Болашақ күйеуімнің кім болатынын анықтап алайын дедім. Ол берді әрине. Менің түсіме өзі кіреді деп ойласа керек. Сонымен баттал кірді ма түсіңе? Жоқ. Енді? Түсімде Қайратты көрдім. Енді не істемексің? Батталға не болды? Асыл, саған таң қалам, рас айтам. Мен болашағымды көрдім. Айтпақшы, джинсиді бермей тұрғанда өзіңе балашы бал. Жоқ, керек жоқ. Кетейік тәрбешім менің. Кеттік. Ай, бейді. Сәлем. Ашуың қатты ғой? Бәрімізді күйіп жандыр жүрізді бұл. Бәрі дұрыс па, Қайша? Қалайсың өзің? Өзім жақсы ма? Кеше Айгүлдің үйде отырғанбыз. Күйеу балыққа кетіп еді ғой. Сонда әдемілеп тұрып әңгімелескенбіз. Шай ішкіл. Маған қыз туу керек еді. Одан түк пайда жоқ. Зияннан басқа. Зиян, аңсарда. Қайша, ол мүмкін емес. Одан зиян болса, демек бір қыздың қатысы бар деген сөз. Дәл таптың. Фатима, мен ол қызды өзім жұмысқа алдым ғой, өзім. Өз еркіммен. Қайша, сабыр ет. Маған адам құсабайтшы, ол кім? Қай жері саған ұнамайды? Қай жері жақсы деп сұрасаңшы одан да. Қара. Бұл не? Қай жеріне ғашық болды десеңші. Менің құрбым Қайша аңсардың артынан аңдып жүр деген сөз. Мен сенбеймін. Енді не істеуім керек? Беті бүлк етпей маған өтірік айтады. Осының бәрін сол аңсар үшін емес пе істеп жүргенім. Жақсылық жасаған сайын құтырып бара жатыр. Ол болса міне тағы бір шөп желке тауып алған. Ой. Қанша жыл сені танайын, бірақ бұным енді артық сияқты. Фатима, мені ашуландырмаш өтінем. Ақылым болса, айт болмаса, шайыңды іш. Ішем. Не деп айтайын саған? Ол қыз сенің қарамағыңды істейді. Дұрыс қой? Иә. Жұмыстан шығарда болды. Оны да ойлағам, бірақ түк пайда жоқ. Қайша, қара, біріншіден, олар сирек кездесетін болады. Аңсар деген алтыға шейін істемеймін. Екіншіден, жұмыстан шыққаннан кейін барлық адамдар шаршайды. Иә. Көбінесе, біреумен кездесуге ешкімнің шамалары болмайды. Үшіншіден, содан соң, ол қыздың өз ортасы пайда болады. Ал аңсардың өз ортасы. Ол сезім болса, көзден кетсе, көңілден, жүректен кетеді демей ма? Ойланып көр, Қайша. Дұрыс айтасың. Ең болмаса, көз алдыңда тайраңдап жүрмейді демекшісің ғой. Иә.
Бірақ жұмыстан шығарғанда байла. Аңсар ештеңке сезіп қалмау керек. Болады. Оқтым. Шай ішейікші. Фатима, сен керемет жансың. Маған ылғи да осылай жақсы кеңестер беріп отырасың да? Мынадан дәмін көрші мен саған. Ой, айтпа. Сен мені сол үшін бағалайсың ғой. Әрине. Я не болды? Енді көрспегелі бір апта болды ғой. Сен жаңа шұғылары да көмегін қажет деген соң, саған расымен де бірдеңе болып қалды ма деп ойладым. Сенің қалағаның сол. Сара қайта бастамаш. Сара жәрі бастамай. Кел отыр. Бәрі бір түскастың уақыты ғой. Жарты сағатқа бөгелсең, ештеңе етпес. Сонымен, қалың олай. Қалай болар дейсің. Өткен жолғы жағдай үшін әкешімен ұрсып қалдым. Кешір. Менен кешірім сұраудың қажеті жоқ. Ол әкешіші кейде барлығын өздері шешкісі келеді. Иә, кейде олар тіпті дұрыс. Мысалы, біз бірдеңені жоспарлаймыз, арман етеміз. Ал 20 жыл өткеннен кейін, ата-анамды тыңдауым керек пе еді деп ойлайсың. 20 жыл өтіп кеткенде айттың. Өткен жоқ. Бірақ ойлаш. Сенің анаң мен менің әкемнің айтқаны дұрыс болсашы. Оны несі дұрыс деп ойлайсың? Шынымен үйленсек. Сен расымен де солай деп ойлайсың ғой? Жарайды. Бірақ мына сен және мен сияқтылар кімге қажет? Міне, қайтадан бәрін әзірге айналдырды. Ал сен тағы да маңызды тақырыпты бастадың ба? Иә. Ту, қап. Үлгірмей жатым, ертең барайыншы. Ештеңе айтып отырмын ғой саған, ертең барайын. Асыл. Асыл, мен саған айтып тұрмын. Тыңдап тұрсың ба? Иә. Мен тез арада қос алаңына баруым керек, сол себепті мен орнына жаңа нысанға байланысты сметаның есебін шығару керек. Мен бе? Иә. Қолымнан келмейді ғой. Мұны бас есепші жасау керек. Көріп тұрсың ғой, үлгірмей жатырмын. Болмаса құрылыс алаңына бар. Ол жаққа да бара алмаймын. Бұл менің міндетіме кірмейді. Құрылыс орнына бас есепшінің орынбасары баруы тиіс. Демек, бұл маңызды тақырып емес қой. Сара. Екеуміз арамызда түсініспеушілік болмас үшін, бұл мәселе жайында талай рет сөйлескенбіз. Айтпа, мен естігім келмейді. Иә, сен сұлу, ерекше қызсың. Бірақ екеуміз тек қана дос бола аламыз. Болды. Неге? Себебі менің көңіл жарастырған қызым бар. Және де мен оны сүйемін. Қайдағы қызың, Сар? Сен менің көзіме шөп салдың ба? Сен не айтып тұрсың? Екеуміздің арамызда ештеңе де болған жоқ. Қалай болған жоқ? Болды. Сен мені алдадың. Мен сені сүйіп қалдым, ал сен? Сен әдейі істеп тұрсың ба? Екеуміз тек қана бар болған бірақ рет кездестік. Және мен саған ешқандай уәде берген жоқпын. Еркектердің бәрі бірдей. Тоқта. Сен не істеп жүргеніңді өзің білмейсің. Мен түбіме жетпексің. Мысалы, олай болса, мен Рахманға күйге шығуым керек болады.
ол жаман адам. Жасы келген, семіз әлі жеркенішті. Онда несіне күйеуге шығасың? Әкем тақырға отырды. Сүмбедім сонда, әкең өз мәселесін шешу үшін мына сені пайдаланбақ па? Түсінесің бе, басқа амалы жоқ. Анаңда қаржы салып, бұл зауытты құтқарға үміттенген әкем. Сонда мен егер де кедей болсам, түкке де қажетім жоқ қой, а? Мысар, бірақ сен кедей емессің ғой. Қалайша сен сүйем деп айтасың? Мысар, шын айтам. Ашық болдым, рас айтам. Сен түсін. Мен сенің мәселені шешпек түгіл, әкеңе қаржылай да тіптен көмектесе алмаймын. Жақсы, жақсы. Бұл жабайылық, сұмдық жағдай. Бірақ сен мен Рахманнан құтқаршы. Әшейін үйлен болды. Қағаш жүзінде ғана. Әкеме ақша бермей ақ қой. Қызыңмен кездесе бер. Бірге тұр, балалы бол. Бірақ мені тек заңды некедегі әйелің ретінде алшы. Жалынам саған. Қойшы, Зара, не деп кеттің сен? Олай болмады, мен олай істемеймін. Бірақ ол несі қиын. Ақсар, сен жақсы адамсың ғой. Анаң да екеуміздің үйленгенімізді қалаған. Сен менің анам туралы ештеңе білмейсің. Ол сенің әкеңнің банкротқа ұшыраған естігенде, сен мен тіптен араласуға тыйым салған. Немене? Сенің анаң маған өзі келді ғой. Үгіттеумен болды, Ақсар. Негізі анамның түк қатысы жоқ. Сен түсін, мен саған үйлене алмаймын. Мен басқа біреу тауып алшы. Оппаған, жіпсіғім, кет бұл жерден, кет! Е, сонда кім кінәлі? Сен бе? Жоқ, оны дегеніңіз Ғайша Мұратқызы. Мен сіз үшін... Өміріңді қиюға дайынсың, солай ғой? Иә. Онда не үшін келдің? Адал екенімді айтуға келдің бе? Жоқ, мен айтайын дегенім, әлгі жағдайды ой елегіне өтісіп барасам, Жамалдың түк кінәсі жоқ. Мұнда бәріне Омар кінәлі. Неге ол? Сарапқа салып қарасам, Омар Жамалға хабарласып, қажетті құжаттардың жеткіліксіз екенін айтты. Ал Жамал болса, ештең айтқан жоқ деп ағынан жарылып отыр. Негізі Жамал алдамайды. Ол адал жан. Демек, Омар өтірген. Ол өзінің ойын жүргізіп, бізді ойын тасына айналдырды. Мені де Жамалды да. Бәрін бізге жаға салды. Сен білесің бе? Омар тендерді ұтып алған кісінің жиен екен. Мәссаған. Демек, екеу келісіп алған болды. Сөйтіп жүзеге асқан екен ол, ә? Жарайды, қазір ештеңе дәлелдей алмаймыз. Яғни, Жамалды қайтадан жұмысқа қайтарыңыз деп тұрсың ғой, солай ма? Иә, әрине. Енді Омар сияқтылар масаттан жүрген кезде әділет орнаса екен деген ой ғой менікі. Жақсы. Болды ма? Иә, Тағы да айтатын сөзің бар ма? Ғайша Мұратқызы, менің таңғалатыным... Сен Жамалсыз ештерсе істей алмайсың. Жоқ, істей береміз ғой әрине. Бірақ Жамалды ойласам, жүрегім ауырады. Жаман адамда жеңіске жетіп жатқан кезде тыныш ұйықтай алмайды екенсің. Жарайды, жетер. Мен бәрін түсіндім. Мен Жамалдың кінәлі емес екенін баяғыда анықтап алғанмын. Демек, сіз Жамалды жұмысқа аласыз ғой? Әрине аламын. Бірақ жұмысқа келуіне мен көмектестім деп өтірік айтушы болма. Жоқ. Ана асылға апарып бер. Тез арада Мансұрға жеткізсін. Жарайды. Мынаны Мансұрға тез арада жеткіз. Мекен жай конверттің сыртында жазылған. Оқи алатын шығарсың. Мына конвертті апаруым керек пе?
Aa, бұл да сіздің міндетіңізге жатпайды екен ғой, а? Диана, мен сөйлесейін бе? Бәлкім курьер табылып қалар. Сөйлес, сөйлес. Сосын Ғайша Мұрат қызымен сөйлес. Сонда Ғайша Мұрат қызы. Қағаздарды менің апарып беруімді өтінді ме? Өтінген жоқ, керісінше бұйырды. Амансың ба, балам? Жағдайың қалай? Жаман емес. Қарның ашты ма? Тамақ? Жоқ, керек емес. Я не жайында сөйлеспек едіңіз. Жиналысты өзіп, бір жерге шығып кетті дейді ғой. Бірдеме болып қалды ма? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Жай түкке тұрмайтын нәрсе. Сол түкке тұрмайтын нәрсені білуге болам екен маған. Зара келді. Зара? Не үшін? Әкесі үшін кешірім сұрады. Ал мен оған екеуміздің тек қана дос болатынымызды айттым. Қатты ренжіді. Сосын? Сосын екелеріңіздің жоспарларыңыз іске аспағанына қатты ашуланды. Мұны не ол? Екеміздің жоспарымыз деп айтты ма? Иә. Ол қыздың саған ұнамай қалған дұрыс болды. Жоспары дейді. Ал ол саған айтқан жоқ па? Сен жоқта маған күнде қоңырау шалып, көмегін ұсынып, достасқысы келгенін? Енді бұдың бәрі менің жоспарым болған екен ғой. Сәре тапа қойыңыз. Не жайында сөйлеспек едіңіз? Айтарыңыз осы ма? Жоқ, балам. Жарайды, қойшы сол қызды. Ана тауардың келмеген себебі бір жеткізуші төтенше жағдайға ұшырап қалыпты. Шыны керек, мен оларға сеніп отырған жоқпын. Соны барып, балам, сен тексеріп келсең. Ал қайда бару керек? Бұл Қарағандының жанында. Сені кісілер қарсы алып, сол жерге барып тастайды. Қашан барам? Мүмкіндігінше тезірек болған дұрыс болар еді. Ертең? Жоқ, бүгін. Бұл мәселені тезірек шешу керек. Бір жеті берем. Жете ме саған? Иә. Yeah. Кешіріңіз, айтып жүресіз бе, бұл самал екі ме? Иә, саған қай жер керек еді? Маған негізінде бес групп компаниясының кеңсесі керек еді. Кеңсе? Онда кеңсе болмаған айтады жоқ. Болған демес. Мүмкін шатастырып алған шығарсың. А, жоқ, мұны қараңызшы. А, демек олар қателескен ғой. Бұлмаған айда болған демес кеңсе. Рахмет. Демей-ақ қой, бұлмаған айда кеңсе жоқ, болған демес. Алло. Иә, мен сізді таңдым. Ғайша Мұрат қызы, Мансұр Рашидұлы. Алло. Иә, Мансұр, сәлем. Құжаттарды жіберіп едім. Алдың ба? Жоқ. Мен бағана жіберіп едім ғой. Қазір 15 минутта сенде болады. Хабарласам. Мансұрға құжаттар неге жетпеген? Хабарлас ана қызға. Қазір. Асыл, сен қайдасың? Кеңсені табалар емеспін. Мына конвертте жазылған мекенжай бойынша ешқандай да кеңсе жоқ. Бұл маңайда кеңсе деген аты мен жоқ. Тоқтай тұршы. Конвертте жазылған мекенжай бойынша кеңсе жоқ дейді. Мансұрдың кеңсесін сен білмеуші ме едің? Жұмыс кезінде ол қайда жүр, көңіл көтеріп жүр ме немене? Асыл, конвертте қандай мекенжай жазылған? Самал 2, бөлшек 2А. Ол Самал 2-де жүр екен. Ол онда не істеп жүр? Есі ауысып кеткен ба немене? Асыл,
Біз клубтың кеңсесі Самал бірде. Дереу сол жаққа жет. Мансұр Рашидұлы сені күтіп отыр. Конверттің сыртындағы жазуды оқи алмайтын сауатсыз ба? Немене кіммен жұмыс істеп жүрміз өзі? 15 минутта осы жерде болсын, тез жетсін. Әйтпесе жұмыстан шығарам. Асыл, неменеге қасыма келіп анықтап сұрап алмайсың, а? Онда түсініксіз жазылған екен. Таксистада дереу Самал бірге жет. Қайша өте ашулы. Төртке 10 қалғанда сол жақта болмасаң, жұмыстан шығарам деді. Я, түсіндім. Мансур? Я, тыңдап тұрым. Ана қыз келді ме? Я, жаңа ғана келді. Жіберген қызың алдында тұр. Құжаттарда келді ғой? Я. Бәрі дұрыс па? Мекен жайды шатастырып алдым дейді. Конверттің сыртында арасымен де түсініксіз жазылған екен. Жақсы. Жарайды, сау бол. Я, алаң болма. Сау бол. Диана. Ана қыз келді ме? Асылыма қайша Мұрат қызы? Иә. Yeah. Жоқ, әлі келмеді. Тез хабарласып білші, қайда жүр екен. Келесі асымен маған кірсін. Жарайды, қазір хабарласам. Кетіп қалдым. Кешір. Түсінікті. Қолың бос па? Бүгін кездесе қайтеді. Мен бір жақсы жерді білемін. Кәлемдары керемет. Катардағы сияқты. Сен Катарда болып па? Жоқ. Болған жоқпын. Қалай? Керемет жер бар. Бір күн алып барамын. Әрине қаласаң. Жарайды. Маңдайға жазған сол шығар. Немене? Кешке ала кеттейм. Сенің керемет кәлеңді көрейік. Керемет. Етілерде келемін. Күт мені. Менмен олай болмайдың, Сар. Диана, қайдасың? Мен жақындап қалып келе жатырмын. Есің ауысқан ба? Таксиста да тезірек кел. Ұстай алмаймын. Ақшаларды жарып тастадым ғой. Енді олай болса жүгір. Қызым ау, бірдеңе өртегенсің бе? Ненің іші шығады? Байқамай көлігімді күйдіріп алдым. Деп жатқан. Көгілдір түсіне ме? Өкінішті. Ол көйлек өзіңе сондай ұнаушы еді ғой, қызым ау.
ұнамай қалды. Саратай, сен дәрің ішіп жүрсің бе? Қап. Көрмей тұрсыз ба? Көзімді бойып жатырмын ғой. Бәрін қайтадан бойу керек. Мұны жұу керек. Аппа қызым менім. Қой шашулан баш енді. Сары, дәрің ішіп жүрсің ғой, ә? Апа, ойымды маңызшы. Ішіп жүрмін. Қазір қайда барасың? Қазір мені Рахман ала кетеді. Сондықтан әкем екеуіңіз қуана берсеңіздер болады. Демек? Демек, әлгі оңбаған мені тастап кетті. Ал ең қызығы не екенін білесіз бе? Сіздің сонша ардақтаған ғайшыңыз оның маған өлінгенін қалмапты. Біздің кедей екенімізді біліп қойыпты. Ал олар тек байлармен ғана құда болғысы келеді. Бұл жақсылыққа апармайды деп талай рет айтқам. Бірақ сенің әкеңді райынан қайтару мүмкін емес қой. Не? Апа, сіз өзіңізде қарсы болған жоқсыз ғой? Ай, қызым, ай. Мен қарапайым тұрмысқа қанағат ете алам. Әкең сенің жағдайыңды ойлайды. Қызым-ау, сен әдемі киініп, көлік мініп, қымбат косметика пайдалануға үйреніп қалдың ғой. Сенің анау бір далабыңның құны менің бір көлігімнің бағасындай. Мен қайыршы болғым келмейді. Әкем екеуіңіз сияқты. Тыйын санап жүргім келмейді. Сондықтан өздеріңіз үйреттіңіздер. Ал қазір Рахман бар. Тек бұны түкке тұрғысыз зауыттарыңыз үшін жасап жатыр деп ойламаңыздар. Рахманға тұрмасқа шығамды. Ол жерден кетем. Әкем екеуіңізге бірде бір тыйын бермеймін. Түсіндіңіз бе? Әкеме де айта барыңыз. Түсіндім, түсіндім. Жәрі ма? Рұқсат па? Келістік қой. Жақсы, ға? Келдің бі? Отыр. Асықпайсың ғой? Самал екіден жайу келдім. Конвертте жазылған мекен жай дұрыс емес екен. Былай, асыл. Әрине, маған сенің пысықтығың, қабілетің бәрі ұнайды. Бірақ сен мені бүгін қатты ұятқа қалдырдың. Мен құжаттарды сағат 4-те жеткізіп бердім. Ол кісі бәрі де жақсы деді. Мүмкін саған солай айтқан шығар, өткен сен жай қызметкерсің. Ал менің мына жерде бір сағат құлақ етімді жеді. Бір сағат сөз сөйледі маған. Түсінемісің? Қазір ғана тұтқаны қойдым. Сондықтан кешір. Сіз сондай мені жұмыстан шығарасыз ба? Сынақ мерзімі аяқталды. Сен біздің талабымызға сай келмей жатырсың. Жоқ, сен ойлама, мен сені далаға қуып шығады деп. Мыналар мүмкін мені озбыр, бір қатал, нашар әйел деп ойлайтын шығар. Мен ондай емеспін. Мынандай компанияны басқару үшін өзің білесің. Қатал тәртіп керек бұл жерде. Олай болса, мен сізді түсінбедім. Мен саған жақсы жұмыс тауып қойдым. Менің досымның шағын фирмасы бар. Кеше маған хабарласып бір адамдар керек деген соң мен сені ұсынғам. Жақсы жер. Егер барам десең, сенің қабілетің бар, болашағыңнан үміт күтуге болады деген ғой. Рахмет. Оқасы жоқ. Шешесің ба? Жоқ, рахмет. Ол жер жақсы, таза, бұндай қарбалас жоқ. Қарбалас жоқ па? Сонда ол қалан шетінде ме? Жоқ, бұл алыста. Зайсанда. Зайсанда? Сонда қаланы білесің бе? Бірақ ол алыс қой. Енді білмеймін, өзім біл.
Бәрі сен бұл жердік емессің ғой. Көш бар, дамып келе жатқан қала, жақсы жер. Жоқ әлде, ұстап тұрған бір нәрсе бар ма? Мысалы жігітің? Иә. Жоқ, ештеңе де ұстап тұрған жоқ. Енді менің ұсынысым, мен егер ұнамай жатса, жақтырмасаң өзің біл. Осы жақтан іздеп көр. Жоға жақтырмай жатқан жоқпын. Мен тек ойланып көрейін. Жақсы, ойланып көр. Сау бол. Сау болыңыз. Өмірің қандай қызық еді? Бір күнің ішінде қаншама оқиға? Саған күлкілі ме? Жоқ әрине. Бірақ 10 минуттың ішінде аспан айналып жерге түспеген шығар. Түскен жоқ. Демек мәселе оларда емес. Әлгі зымиян мекен жайды ауыстырып жазған ғой. Сен сол үшін жұмыстан шығарды ма? Иә. Оны мен қоймай. Зайсыннан жұмыс ұсынды. Қайдан? Зайсыннан. Сонда бір танысының компаниясы бар екен. Сол жаққа жұмысқа барсам, маған жақсы мінездеме жазып берем деді. Саған басынан ақ айтқанмын. Ол жерде жұмыс істеудің қажеті жоқ дедім. Асыл. Ансар. Мен бәрін де білем. Маған Диана хабарласты. Шайтан, бұл жерде бір қателік бар. Мен анаммен сөйлесем. Қателік? Сол ойлайсың ба? Деп араласпа. Менің де кінәм бар бұл жерде. Мекен жайды дұрыстап қарап алуым керек еді. Жәрәден қателеспейтін адам болмайды ғой. Мен анаммен сөйлесем, бәрі дұрысталады. Керек жоқ. Өзім басқа жұмыс тауып аламын. Асыл. Көңіл ұялмаш. Айтып тұрмын ғой, анаммен сөйлесем. Сәлем, ә? Ал өзің қалайсың? Жаман емес. Айтпақшы, бүгін Қарағандыға кетемін. Бір аптаға. Бір аптаға? Тез ақ өте шығады бір апта деген. Маған қоңырау шаласың ба? Әрине қоңырау шаламын. Сөз берем. Маған кету керек әлі заттарымды жинап үлгермедім. Осылай тез кетіп қаласың ба? Мен саған телефон арқылы ештеңе айтқым келген жоқ. Анаммен сөйлесем, жарайтын көңіл түсірме. Сәлем ба? Жақсы. Де тез ақ өте шығады. Келістік қой. Жақсы. Айтпақшы, жұмыс жайында алаңдама. Бір амал табады. Жарайды. Рахман, дегенмен шай ішіп кетсең қайтеді? Алаң болма. Қазір сенің қызың екеміз керемет мейрамханаға барамыз. Сол жерде ас-суымызды береді. Жарайды. Рахман, Зара. Саған шарт берейін бе? Мына түріңмен тоңып қаласың ғой. Бұндай ер азамат тұрғанда қалай тоңады екен? Неткен сұлу еді. Кеттік пе? Анашым, уайымдамаңыз. Кеш келем. Өй, сен әлі кетпемесің бе, балам? Асылды не үшін жұмыстан шығардыңыз? Кімді? Есеп бөлімінде істейтін қызды айтамын. Оған сен неғып, толғанып отырсың. Енді бұл компанияда мен де жұмыс істеймін. Кадр мәселесі мен де қызықтырады. Жақсы жұмыскерлерді біз сақтап қалуымыз керек. Дұрыс айтасың. Нашар жұмыс істейтін адамдардан тез құтылу керек, солай ма? Мен Мансұрағымен сөйлестім. Ол құжаттардың бәрін апарып берген. 10 минутта тұрған ештеңе жоқ қой, апа. Өтірік. Мансұр күні бойы сол құжаттарды күтіп отырды. Жарайды. Бірақ ол негізгі жұмысты жақсы атқарып жүр ғой. Ансар, ол сынақ мерзімінде жүрген қыз. Мен оны ақырындап байқап жүрдім. Бірақ бүгін ол үлкен қателік жасады. Сол үшін мен серіктестерден қаншама
сөз естідім. Болды. Кешігесім жолыңнан. Жинал. Бұның бәрін саған кім айтты? Сен немене сұншама уайымдап отырсың, түсінбедім? Себебі ол адам мен үшін маңызды. Бұны мен не демекшісің? Апа, ол қыз маған ұнайды. Түсінікті. Қашаннан бері? Алғаш көргенім ақ. Ренжіме, балам. Саған ұнайтын қыздардың бәріне мен жұмыс тауып бере алмаймын. Апа, мен енді кез келген қызын ұнатай беретін адам емессің ғой. Дұрыс айтасың. Сен ондай бала емессің. Сен адам танымайсың. Түсінемісің? Егер де ол жаман қызметкер болса, мен оны жақтамас едім. Оның қалай жұмыс істейтінін мен көрдім. Сіздің тапсырманы үйіп төгіп бергеніңізді де білемін. Ал ол болса оның бәрін жақсы атқарып шықты. Балам, сен не ғашық болып қалғансың ба? Сен көзің алдыңдағы тұрған нәрсені көрмейсің. Апа. Ана зараны айтам. Оған да сенің ақшаң керек болды. Мынау да сондай. Тіп-титтей болып. Ақша жақсы көреді. Болды. Сонда барлық мәселе оның мен үшін қарапайым болғандығы ма? Сен түк еш нәрсе түсінбейсің. Жағдайларың тепе-тең болған кезде ғана орталарыңда махаббат болады. Жарайды, түсінбесем түсінбейтін шығар, бірақ апа. Мен де... Немене бірақ? Не бірақ? Болашақта бізге қиын болады.